әжняз атындағы нүкс педагогикалық институтында студент жастардың театр өнеріне болған қызығушылығын арттыру мақсатында студенттер театр студиялары атамасында фестиваль болып өтті нәубеттегі репортажымыз міне осы орнан аанляжға институттың барлық факультетлерінен студент жаслар соларменен бір қатарда айдын командасы қатынасты фестивальда талантты студенттер тәріпнен өмірбек һәм ынжықтың мұхаббаты жайдары келін сияқты міллий драматургияның ең жоғары дөретпелеріменен біргелікте институт студенттерінің қалеміне тиісілі болған әскербай

талабалардың өзлерінің өмірінен яғни қазіргі ә, тұрмыс тәрзі ә, машқалаларынан келіп шыққан алда таза идеялар менен сахнаға қойылуы бұл ә, біздер үшін үлкен жетіскендік деп ойлаймын hәmде ә, мен өзімде түркий тілдер факультеті атынан осы жарысқа қатнасу үшін таярлық көріп жатырмын біздер ә, бұл жарысқа бір гүл тарихы спектаклі менен қатынасуды режелестіріп отырмыз яғни бұнда ә, біздерде тикарғы идея қазіргі дәуір да ә, машғалаларын алыс халда әдебилесу яғни тұрмыс тәрзіндегі ә, сахналарды әдебилестіру яғни және де байытқан халда жаңа көрініслерменен беруді реже қылып отырмыз өздеріңіздің алдымызға жең жеңімпаз болған командалар мүнәсіп сыйлықтанып ең жақсы спектакль номинациясы бойынша бастауыш тәлім факультеті бүгінгі күннің ең актуал темасындағы спектакль номинациясы бойынша дене мәдениеті факультеті міллий қадриятларымызды өзінде сәулелендірген спектакль номинациясы бойынша физика математика факультеті ең жақсы еркек рөлі номинациясы бойынша хасылбек жүгінесов ең жақсы хаял рөлі номинациясы бойынша айзада ұзақбергеновалар сел қыланды.